Қазақстанда адам капиталын дамыту қажет. Бүгін Алматыда тәуелсіз мемлекеттер достастығымен қазақстандық ғалымдардың талқылаған мәселесі осы. Аталмыш тақырыпта сөз қозғауға тәуелсіздіктің 25 жылдығы түрткі болды. Олар ширек ғасырдағы ел экономикасын, келешегімен даму басымдықтарын сөз етті. Олар доллардың жағдайын ескере отырып, күнделікті тұтынатын тауарларды өзімізде өндіру керек дейді. Оның ішінде тамақ және жеңіл өнеркәсіпті алдыңғы шепке қойған жөн. Мы имеем достаточное количество хлопка производим. Бізде мақтаның үлкен қоры бар. Киім өндіретін оңтүстік еркін экономикалық аймағымыз бар. Егер бұл аймақты дұрыс қолдана білсек, Қытай мен Түркия тауарларын ығыстырар едік. Ал оған жұмсалатын қаражатты білім, денсаулық сақтау және әлеуметтік дамуға бағыттау керек. Шетелдік қонақтар 25 жылда қазақ елінің үлкен жетістіктерге жеткенін атап өтті. Осы уақыт аралығында қазақстандықтардың кірістері 10 есеге артып, өмір сүру ұзақтығы 72-ге жетті. Ал жалпы ішкі өнім көлемі 40 еседен асса, негізгі капиталға тартылған инвестиция көлемі де осынша есеге артқан. Өндіріс саласында өсім 1000 есеге. Мысалы, соңғы 5 жылда индустриалды даму бағдарламасы аясында елімізде 950 жаңа өнеркәсіп ашылса, 250 мың адам жұмыспен қамтылған.